Қазір заманның дидары өзгерді. Бізде өзгеру керекпіз. Елбасы мемлекеттік билік тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлу мәселесі бойынша үндеу жариялады. Президент мемлекеттік басқару жүйесін жаңғыртатын кез келгенін айрықша атап өтті. Ел мүддесі заман талабымен ұрпақ болашағын ойлай отырып осындай байлам жасағанын жеткізді. Арнайы құрылған жұмыс тобы атқарылған істерді баяндады. Реформаны екі негізгі бағыт бойынша іске асады. Біріншіден, президенттің әлеуметтік экономикалық процестерді реттеудегі біршама өкілеттерін өкіметке және басқа да атқарушы органдарға берген жөн деп санадым. Сонда бұл салаға өкімет, министрліктер және әкімдіктер толықтай жауап беретін болады. Өкілеттіктерді беру тиісті заңдарды өзгерту арқылы іске асатын болады. Бұл өзгерістерді өкімет қазіргі парламенттің сессиясының аяғына дейін енгізу тиіс. Екіншіден, одан да күрделі міндет билік тармақтары арасындағы қарым-қатынасты конституциялық деңгейде теңгерімді ету. Осы реформаның аясында үкіметті жасақтаудағы парламенттің ролін күшейтеміз. Парламент сайлауында жеңген партия үкімет құрамын анықтауға түбегейлі ықпал ететін болады.